Алдың ба 100 теңгені? Алған жоқпын. Мына шәйнек сатып ақша істейік онда. Шаң болып қалған ба мына жері? Не болды? Ей, сен ба кальян шегіп тұрған? Ха-ха-ха-ха-ха, мен джинмін. Е, сен джинбесің ба? Иә, салмын ғой. Е, сен джинсің ғой, е. Иә деймін. Е, сен джинсің ғой. Иә деймін, зай. Сендер мені шәйнектен босаттыңдар. Бір тілек айтыңдар. Бірінші тілегіміз ауырма, сырқама, аспаның ашық болсын, сабағың 5-ке оқы. Ой, мал, ондай тілек емес. Онда бізге бір уақыт бер. Жаңа біз ақшадан қысылып тұр едік қой. Иә. Не тілейтін болдыңдар? Так, бізге онда гольфтің таяғын бер. Иә, орындалды. Рахмет. О! Өтірікті беретін роднойың. Жүзіктерді біздің братанға Түркияда Сұлтан Сүлейман подарок еткен оналарды. Қасындағысын братчикіне апарып бер деген ғой. Құмашыдан сен танымайды олар? Үй, таниды, кезінде 15 бала паразу шаша беретін ғой. Қазір неғып қаптым, сәл босап қаптым. 10-12 балаға ғана шамам келетін болып қалған. Құмашы. Жаңа пешеходта келе жатсам ше, артымнан 180 мен 200-ка келіп қалады ғой арқамнан. Құмаш? Крилам бар ғой родной менің ше, крилама соқсақ та арғы бетке ұшып кетеді. Қанша қалдың? Брат, 4 миллион алдым ғой. Есің дұрыс па, родной? Тура осы машинаны 700 мыңға алып беретін едім ғой. Құмаш қандай 700 мың? Мынау 2020 жылғы машина, родной. Охуй, родной, бір бақа бар ғой біздің жынды бақа. 3-ші этаждан басыма 50 килолық цемент лақтырып жібереді ғой. Жынданамын да ана цементті алып өзіне 3-ші этажға лақтырып жіберіп, басына тигізіп құлатқасы. Әлімжан бар ғой. Түйе сөйлейді дейтін еді үйіндегі түйелері. Сенбеймін ғой, бір күні Әлімжанмен әңгіме айтып тұрсам, түйелері тұрады. Әлімжан шөп бер дейді ғой. Қорқып кетемін ғой. Қалай қалай? Әлімжан шөп бер дейді ғой. Оңғы партадағы классастарың. Ей, немен жалаңдап отырсыңдар, а? Ей, неғып шешініп отырсың? Осы уақыттан кейін біз шығып тез киіне алайық та, бірінші шығып кетеміз. Родной. Ей, неге иіс шығып кетті? Кроссовкамды шешіп отырмын ғой, родной. Аяқ ыстықтанып кетті ғой. Менікіне келші. Я, ары отыршы, мына сызықты қарасай, орта сен мені асып баратсың. Қарасай, бүйтіп өсіп естіп. Кім сабақ айтады? Медет тұр. Апай, мен дайын емеспін. Отыр екі. Сабақ жоқ, отыршы. Қарасай. Ю. Менің ақша десе жаным беретін досым. Родной, короче, бір бизнес бар да, бір пачка темекі аламыз да, короче, 3 туши сатамыз ғой. Үстіне 5 теңге түседі, пополам 250-ден бөлісіп аламыз ғой, родной. Қалай? Болды ғой, родной. Дерзкий ма? Родной, прикинь, партнерін тауып аламыз ғой. Қарасай. Е, 5000 теңге бар екен ғой, прикинь. Е, родной, біреудікі ғой. Е, Құмаш, кімдік, кімдік? Е, менікі ғой, родной. Так, таксиге 500 теңге төледім. Жаңа кафеге отырған кезде 2250 теңге. Брат, 1350 теңге жіберіп қойшы, серьезно, дәл қазір. Жіберем, родной. Қазір жіберші, родной, сен ұмытып кетесің. Жіберем, ой. Родной, ау. Бүгін ана Макстың үйіне стройкасына көмектесіп жіберейік, шақырып жатыр. Ақша бере ме екен, родной? Құмаш, родной, өзіміздің бауырымыз ғой, көмектесіп жіберейік те. Мен бос емеспін, родной. Родной, ау. Бір зат бар еді, соны апарып бересің бе, босамайын деп тұрмын. Родной, маған берсе 3000 теңге апарып берем, үйінде жатқан жеріне апарып берем ғой. Болды ғой, родной, мен асығып тұрмын, саған бере саламын. Беріп қойшы, қазір беріп қойшы, апарып берсең. Ақша берсе екен, ё-моё, берсе екен. Жер, жақсы, ақшаң бар ма? Жоқ қой, сол көке, берсеңізші. Ә, болды, Каспиіңе лақтырып қояйын. Болды. Көке, жақсы. Менің братым. Менің сезгіш досым. Кеше прикинь, родной, балдармен кайфовать етеміз ғой. Бір жерін сезген үйге ерте қайтып кеткен ғой. Үйге барам, артынша батя келеді ғой, прикинь. Қайта комнатаға кіріп үлгергенсің ғой. Родной, кеше 40 мың теңге костюм шалбар бар ғой. Иә. Бүгін барсам 80 мың деп тұр ғой, ойлашы. Фу, блин, кеше айттым ғой, родной, саған алып қаш деп соны. Қаяқтан білемін, бітіп қалды. Кеше біліппін ғой, родной, көшеге шықпай он балалар шақырғанда ше, ақыр соңы ровыздан бірақ шыққан ғой, прикинь. Қасымда тұрған ғой, прикинь, таппай қаламын. Далаға шығып қалсам, Макстың машинасында тұр ғой. Е, досым, саған басында айттым ғой, солай түрінен қарап ше, лайық емес саған деп. Алмасын да анауыңды жетісіп тұрған жоқ. Не, сен зарядчикті айтып жатрсың ғой, а? А, заряд, мен қызымды айтып жатырмын, досым. А, қызың жақсы, нормально ма бәрі? Иә, нормально. Жақсы қыз, брат. Мә, досым, бірдеңе болатын сияқты, бірдеңе сезіп тұрмын бар ғой. Ә, осы бірдеңе болып қалды. Е, әкеңнің ауызы ынтымақ. Қаш, досым. Е, қараса, досым, TikTok'ың қалай шыққан? Сенің TikTok түсіретін досың. Өмірдің рахаты, ә? Деп айта алмаймын да, е? А, брат, я. Мяу. Брат, мен қазір саған сосын хабарласамын. Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping. Кетші құрбана жаққа қарай. Адам қысылып отырса. Кит, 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 маму мал, а тата мал, а брата мал. Кит, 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 маму мал. Two trailer park girls go round the outside. Короче, примерно біз 22-деміз ғой, Иә. От души қыдырайық та. Неге? Жаспыз ғой, брат. Ей, қайдағы жас досым, қазір 2003-тер бар ғой, үйленіп жатыр уже, прикинь. 2004-тер мектеп бітіріп жатыр. Ол фигня досым. 2005-тер 15-ке толып жатыр. 2012-лер сүндет көтеріп жігіт болайын деп жатыр. 2014-тер мектепке барайын деп жатыр, ей. 2018-лер садикке барайын деп жатыр. Не істеп жүрсің сен? Қайдағы жас? Two trailer park girls go round the outside, round the outside. Мына жазда бассейнге бармасаң болмайды. Мочалка алдым, плавка алдым, суга алдым, все, дайын. Мына жазда ше тренировка ұру керек қой. Качок болам мен. Дүние күйіп кетсе, күйіп кетсін, бірақ осы жазды мен естен кетпейтіндей қылып өткіземін. Ладно, брат, мен кеттім. Ей, кеткенде әлі жазды өткізген жоқпын ғой. Кездескенше. Қалайсың, досым? Оқу басталды. Ой, мама, я бухаю сигареты.